Баршаға сәлем достар, сіздермен спорт жаңалықтары. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Әлемханұлы айқасуға келіскен боксшыны нокаутқа түсіруге уәде берді. Сіздерге маңызды ақпаратты айтып өтіп кетейін. Барлық видеоимда хейтер өте көп. Бірінші үйреніп алшы сөйлеуді, монтажы, тағы басқалар. Достар, мен сіздер үшін, бірінші сіздер білуіңіз үшін тырысып асығып видео дайындаймын. Бірінші қазақ аудитория көрсін. Орыс Америка каналдан біздің неміз аз. Бірінші топ қазақ аудитория шығаруға тырысам. Сол үшін әрекеттемін. Сіздерден тек қана қолдау күтемін комментарияда. Барша видеодарым сіздер үшін. Рахмет баршаңызға. Кім менімен болса алға деп жазып кетіңдерші комментарияға. Сіздерге өте қызық конкурс дайындап қойғанмын. Ол үшін подписаться боламыз. 1000 подписчиктен ассақ, прямой эфир ашылады. Кен айтамын, ақшалай конкурс көп болады. Ешқандай реклама или букмекерский контора емес, достар. Орта салмақта қазақ боксшысы Жәнібек Әлемханұлы есімімен аталған қарсыласқа қарата үн қатты. Твиттер желісіндегі жазба Хайм Мунгнияның бапкер Эрик Моралестің Геннадий Головкин немесе Жәнібекпен жекпе-жек өткізу туралы мәлімдемесін кем пайда болды. Біреу менімен айқасуға келісіпті. Кім ол? Басқа ғаламшардан ба? Бірақ маған бәрібір. Мен оны нокаутқа түсіремін, иншалла, деп жазады боксшы. Канело Биволмен реванш туралы ойын айтты. Екінші орта салмақта әлемнің абсолют чемпионы Саул Канело Альварес ресейлік Дмитрий Биволмен екінші кездесу туралы ойын айтты. Бивол бірінші Хильберто Рамиресті жеңіп алсын, мен Рамиресті жеңгенін қалаймын. Оған сәттілік тілеймін. Биволмен реванш. Мен екінші кездесуде еш қиындықсыз жеңе аламын, деп келтіреді Альварестің сөзін. Еске салайық, Канело соңғы жекпе-жегін 17 қыркүйек күні Лас-Вегаста қазақстандық Геннадий Головкинмен өткізіп, төрешілердің шешімі бойынша жеңіске жетті. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар, достар.